Таңдырлы болсын қымбатты көрермен, тікелей эфирде таң шолпан. Біз эфирден сыртқа шықтық, бірақ жай бір таза ауа жұту үшін емес, бір серуен деп қайту үшін емес. Сіздерге біздің кішкентай бүлдіршіндерімізді, батырларымызды таныстырғымыз келіп отыр. Ол қандай батырлар, қазір ең айтып береді. Я қымбатты көрермен, дәл қазір елордамыздың қақ ортасындамыз және бұндағы біздің миссиямыз сіздерге біздің ерекше бүгінгі меймандарымызды, қонақтарымызды таныстыру. Я енді қолымдағы реквизиттен түсініп тұрған шығарсыздар. Біз алдымен ортаға алып алайық, келе қойыңдар. Келе қойыңдар. Нұрислам, Нұрислам қолыңды көтер. Мен жақтан Нұрислам, Алиасқар, аха, бізде Қазына және Иманғали. Қазына неше жаста екен? 8-де. Қазір Елена бізде кішкен техникалық ақау жатыр екен, мен бұлай ұстап тұрайын. Аха, айта ғой. Мен санатудан лигасынан бірінші орын алғанмын. Аха. Үлкендермен жарысып, және 50 мың теңге толғанмын. 50 мың теңге? Тамаша. Сенде қандай жетістіктер бар? Мен садақ атудан үшінші орын алған. Аха. Қашан алдың? Қандай жарыс болды? Біраз уақыт болды ма? Иә, біраз уақыт болды. Үйкің қанбай қалған сияқты кішкене. Таңертең садақ ату оңай емес шығар, иә? Оңай. Оңай ма? Иә. Қазір көрсетесің ғой шеберлігіңді. Иә. Иә, қазір көреміз. Бізде Нұрислам, иә? Нұрислам, сен қолыңа енді садақпен қатар қазақтың қара домбырасында серік еткен екенсің. Неше жасыңнан бастап домбыра тартасың? Домбыраны 7 жасымнан. 7 жасымнан. Қазір 12-де. Қазір 12-де. 5 жыл болып қапты ғой? Yeah. Ендеше алдымен рұқсат болса, міне ағаң ғой. Ағаң екеуің бірге иә, құрметті көрермен, қайырлы таң дейміз. Студиядан мен, ал даладан Ирина мен Ардақ тікелей эфирде. Байланыс сәл үзіліп кетті. Дәл осы жерде мен сіздерге таңғы сауалды қайталап, қайта байланысқа шығып көрсем, иә? 72 75 72 22. Сіз қайда демаласыз? Ал кезек Ардақ пен Иринада. Біздің батырларымыз тікелей эфирде сіздерге. Адай, кеттік ал. Thank you.
Tamaşa, keremet. Jaraysıñdar jigittir. Ya, önerlerin örlüy bersin. Şimdi men kolumuzda sadak. Kazaktın karadombrasını mine tikeli efirde özlerinize kümbirletip jatırmız. Endi däl osınday kazaklıkta boylarına sinirip jürgen en aldımen akesinin arkası. Деп билемиз. Касымызда Нурбек мырза тур. Нурбек мырза өзіңізге сөзге тартып отырайық. Таң нұрлы болсын. Ассаламу алейкум қазақ елі. Қалайсыздар? Әрбір ата-ана баласын жаман болсын демейді ғой. Ешқандай ата-ана баласына жаманшылық тілемейді. Сондықтан барлық ата-ана мүмкіндігінше оның үстіне қазақтарымыз қазақи тәрбиелеуге тырысады. Қазақи тәрбие берсем деген ниетте болады. Сондықтан сондай үмітпенен, сондай ниетпенен тәрбиелеп жатқан барысымыз бар, Аллаға шүкір. Енді Нұрбек мырза, бұл негізі мақсат түрде арнайы балаларыңыз осы домбыраға апарғызып үйірмесіне, мына қолына садақ ұстаттыңыз ба? Әлде балалардың өздері бір қызығушылық танытты ма? Жалпы ұл баланы бес мақсатта тәрбиелеу еш уақытта өзгермейді. Ол суға жүзу, күрес, садақ ату нысанан дәлдеу. Садақ болсын, мылтық болсын нысанан дәлдеу. Хақ дінді білу, осы нелерді жақсылап тәрбиелесе, атқа мініп шабу еркіндікті сезіну. Осы. Сол бағытта тәрбиелеп жатырмыз. Садаққа апарған ем. Екі ай өздері қатысқан екен, мен де қызып кеттім, мен де айналысып кеттім қазір садақпен. Мен де айналысып жарыста жүрміз қазір. И атқа да мініп тұрамыз. Неде қоянды да кішкентай неміз бар, саяжайымыз бар. Содан атқа да мініп тұрады. Атқа мінем деп мына жігіт аяғын сындырды. Сөйтіп біраз уақытты қиналып жатып қалды. Аллаға шүкір, сол. Иә, Аллаға шүкір. Жүзуден де жақсы, жақсы жүзеді, жүзуге қатысқан. Сол. Сол бір қалыпты. Спортынан қаншама жетістіктері бар деп айтып отырмыз. Енді бүгінгі таңда дайындық жұмыстары ерекше жүріп жатыр деп ойлаймыз. Мысалға әрқайсының өз дене пішініне қарай, жасына қарай ерекше садағы бар, иә. Мына тіпті есімдерінің жазылып тұрғанын байқап қалдым. Иә, әрбірінің жекесі өзінің оқтары бар екен, иә. Бұл садақты да, оқты да бұл негіз жалпылай садақ дейді. Ал жеке-жеке алатын болсақ, мынау бел, жақ, кіріс бөлініп кетеді. Ілмек, мынау оқтың өзінің қазына деп жазып қойған, әрқайсының жеке-жеке оқтары бар. Жеке-жеке оқтарынан өзіне түйсінігі мен сезіну керек оқты. Және жасына лайықты садақтың да күш тарту күші либрі бар. Менікі мысалы мынау 38, мыналар тарта алмайды мынаны. Ауыр. Ұшқан кезде қатты жылдамдықпен ұшады. Және сол секілді жасөспірім и балаларға. Балалардікі жеңіл 15 либрлік. Олар 10 метрден жарысқа түседі, 10 метрден. Одан кейінгілер 15-20 метрден жарысқа түседі. А біз уже 30-40 либр, 30-дан жоғары қарай метрден. 70 метрге дейін жарысқа түсе береміз. Дайындық жаттығу жұмыстары қайда жүріп жатады? Себебі мысалға іште жүрсе, онда жел жоқ деген сияқты. Далада мүлде басқаша. Біз негізі Алатау спорт кешенінде бастадық. Біздің садақ ату федерациясының вице-президенті Ахметов Дияс деген кісі бар. Сол кісіге өтініш айтып, сол кісі басында қабылдады. Сол кісі тәрбиені бастады. Осылар қалай тұру керек, стойкасы бар ма, қалай дайындалу керек, разминкасы несіне барлығын үйретіп не алды. Содан сол кісілерге апарып жүрдім. Ол кісінің жеке жайында тағы да левый берікті сол жағалауда бес қару деген несі бар. Орталық бар. Сонда садақ атады, жасөспірімдер келеді, айналысады, өте керемет. Ендеше Ирина, не тұрсыз? Алдымен рұқсат болса батырларымызды, иә, біздің бүлдіршіндеріміздің өнерін байқап көрейік. Енді қай жер жаңа 10-15 деп жатырдыңыз ғой, иә? Алдымен ең бірінші сол аралықтан бастасақ. Алиасқар мен Қазынадан бастайық. Алиасқар мен Қазынадан бастайық. Қымбатты көрермен, әдейі осындай адамдарға қауіпсіз жерді таңдадық, әдейі далаға шықтық. Қазір балалар дайындалып алсын. Мінекей, бірінші кім атады? Негізі қымбат көрермен, біздің білуімізше негізі садақ атар алдына жанына мүлдем тұруға болмайды. Қауіпсіздік шараларын міндетті түрде ұстануымыз керек. Тек операторға барынша енді алшақ түрде айтып жатырмыз. Алдымен бізде Қазына бастасын. Сонымен Қазына, дайынсың ба? Негізі өзің мына садақ атар алдында бір ішіңнен бір нәрсе айтасың ба? Мен дайынмын деген сияқты, әлде бір қалай бір демалып қоясың ба? Қандай бір ым ишара танытасың? Әлде тек бірден сенім білдіріп ата бересің бе? Сөзбен емес, іспен дәлелдейтін қыздар ғой, ал. Кеттік, бастаймыз ба? Екі болмайық, ал, кеттік, бастай ба. Елдің екпіні де әсер етіп жатқан сияқты.
Бул желдин екпинин міндетті түрде есептеу керек, оны пайымға алу керек. Желдің алысқа атқан кезде, желдің екпіні міндетті түрде оны 3-4 сантиметрге өзгертіп отырады. Бұл алысқа атқан кезде. Бұл оқтың өте керемет күші бар, сондықтан бұл қабанды өлтіреді. Қабанды. Соны сұрайын деген. Иә, қабанды өлтіреді. Ал көре беріңіз. Ал бұл қымбатты көрмен енді дала жел жағына Нұрбек мырза өзі айтып кетті. Екі рет қазына байқап көрді, енді қазына үшінші рет дәл ортаға тиіп көрейік, нысанан алып көрейік. Ал оператор мырза, сізде барынша жалпылама кадр алуға тырысыңыз. Және қымбатты көрмен ескере кететін жайт, әдетте нысана биіктікте тұрады, ал қазір біз енді жағдайды ескере отырып, нысананы аласа қойғанымызды көріп тұрсыздар. Бірақ негізі биікте тұру керек, балалар солай дайындалып үйреніп қалған. Аха. Ал енді бізде Иманғали? Алиасқар. Мен әлі аттан шатасып жатырмын. Бұл жауынгер ғой, жауынгер. Кәдімгі жауынгер. Біз кезінде ана Ханзада Жумонг дегенді тастамай көретін едік қой. Артынан оқты алған әдісі ұқсайды екен. Ал. Кеттік. Екіншісін көрейік. Екіншісін көрейік. Жағана Ирина айтып кеткендей, я біздің негізі нысанамыз төмен тұр. Себебі далада енді кішкене бізге мүмкіндік болмай жатыр. Бірақ десе де біздің батырларымыз үйреніп қалғаннан кейін дәл сол ортаға тиіп жатыр негізі. Ортада тұру керек қой, сәл көтеріліп, сол жерге тиіп жатыр. Ал кеттік үшіншісін байқайық. Міне көрдіңіздер ғой. Үшінші оқтан кейін жаймен сезіне бастады. Келесі бізде сәл алшақ тұрамыз, ия? Бер қарай тұрайық. Сай ғой. Кімдік, сен кім? Қымбат көрермен байқап тұрсыздар ғой. Тек қолдарында сабақ, домбыра ғана емес, тіпті өздерінің жеке-жеке шапандары да бар. Киімдері де қазақы нақышта. Ал кеттік. Байланыс тағы да үзіліп кеткен сияқты. Біздің садақшыларымызбен, домбырашыларымызбен бірге Ирина, Ардақ, мінеке қайта қосылып жатырмыз. Ой, бәрекелді. Дәл түсті. Енді соңғысын көрейік. Намысқа тырысып жатыр ғой енді. Оңды дәлдейік деп. Әй жарайсың, тамаша. Керемет. Ал Иманғали енді сенің бізді. Я жалпы Иманғалиға, Алиасқарға қарап отырған біздің көк жәшіктің ар жағындағы қаншама кішкентай бүлдіршіндеріміз қызығушылық танытып жатқаны болар. Шынымен біздің жалпы қанымызда бар дүние ғой. Тамаша, кеттік үшіншісін көрейік. Ай, бәрекелді. Енді тағы біреуінен кейін сізде айттыңыз ғой жағана, өзімде қатысып жүрмін, қызығып жүрмін деп, сіздің де шеберлігіңізді байқап көрсек. Қазір соңғысын атып тастайық. Міне, кетті. Енді біз сәл артқа тұрамыз. Сәл артқа тұрамыз, иә? Сіздің қатысып жүргеніңізге қанша болды? Бисмиллахиррахманиррахим. Жалпы балдардың бәрін қатысып жүргенімізге бір жарым жыл болып қалды. Бір жарым жыл болып қалды. Сөйтіп нәтиже бар. Ең бастысы дәл осы жерде біз көрермендерімізді, біздің кішкентай батырларымызды қызықтыру үшін, ата-аналарын қызықтыру үшін айта кетейік. Жалпы қолына сабақ ұстап неше мысалы барғаннан кейін, яғни орталыққа арнайы үйрететін үйірмеге барғаннан кейін қанша уақытта үйрене аламыз? Бір ай, екі ай, үш ай? Жоқ, тез үйренеді.
Bular jas öspürimdir qoy, tez qabıldaydı. Onun üstüne biz Qazaqtın batırlığı qanında bar qoy. Qanında bar qoy, onun tez uğıp alıp qızıqışılıq tanıtır. Öz ana nısanağa tigizgenden kin ləzzət aladı. Ləzzət aladan kin şaltanıp turadı. Köp men baldarda bayqayım. Ol baldarda aparğan kезде so başqa da baldar kelet, başqa da ata-anaların baldarını alıp kelgen kезде айта деген әкесіне. Сағат сағатақ уақыт болып кетіп кетті. Кешкеміз, кешеміз. Бізде кешігіп қалса, өзінің несінің мөлшерінен азайып қалады, ұпай азаяды. Ұпайға жарыстырады бұларды. А, не ғұрлым жарыстырған сайын бұлар ана ұпайға қызығады да, сонымен уақытысына келуге тырысады. Размин кісіні істеп, жаңағы несі дене шынып тұрмыз. Сөйтіп жарыс атуға не алады. Халтын тұрады. Сіз бой шынып тұрған қалыңыз ба? Дайынсыз ба? Бисмиллах. Ал, кеттік көрейік. Мен әртүрлі атып, әртүрлі неде көрсетейін. А тұрыстар бар, иә? Кеттік. Бірінші алдымен алсаңдар. Тіке тұрады. Аяқты талпайып, иықты дене ұстайды. Кейін осылай ұстаған кезде жаққа дейін келеді, жаққа жібереді. Жібереді. Жіберген кезде ол түзу шығуы тиіс. Қазір нысанамыз төмен тұр, төмен тұрғанда төменге алуға тырысамыз. Ал бисмилла. Ал кеттік. Қан оғымыз қайда? Екінші оғын берейік. Оқты дайындап тұр. Көріңіз ба, нысанамыз төмен тұр. Әкел. Оңға тигіземіз Алла қаласа қазір. Қазір. Бұйырса оған дәрежеміз. А енді артпен тұру керек, ә? Әртүрлі қылып атып көрейік. Бисмилла. О, міне, сарыға жеттік. Енді отырып. Зерлеп көрейік. Ай, бәрекелді. Тамаша. Я қымбатты көрермендер, Ирина, келе ғой. Енді сен жаңа ғана шеберлік сабағына қатыстың ғой. Байқап көргің келмей ма? Не саған? Шеберлік сабағына байқап көрейік, бірақ мен негізі өзім қорқып тұрмын қазір. Жан жаққа ұшып кетіп жүрмесін деп. Қымбатты көрермен, енді қазір мен атып көремін. Әзірге біз осындай қалай айтсақ болады. Кеше ғана әкелер күні өтті ғой. Әке ретінде балаларына осылай қазақылықты бойына дарытып жүрген азаматқа неге барша көрерменнің алдында алғыс айтасыз ба? Алғыс айтпасқа. Сол себепті өзіңізге шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Батырларыңыздың жетістіктері көп болсын. Көз қуанышыңыз болып жүре берсін. Осылардың жетістіктерін тоймай біздің таңшолпанда медальмен алдағы уақытта үлкен үлкен байқаулардың жеңімпаз ретінде келе беріңіздер. Расында да медалымыз, дипломымыз бар, бірақ оларды алып келмедік. Көрсетейік деп. Ал, маған көрсетіп жіберіңіз ал. Іспен дәлелдейік деп па? Қымбатты көрермен, алыстамаңыздар дейміз. Біреуін алыңыз. Мен біреуін көрейін. Ал, Ардақ. Ал, дұрыстап тұр. Және осы белінен ұстаған кезде белінен. Мынаны былай ұстайсыз. Мынаны былай бас бармақта. И бас бармақты өзіңіз қысасыз. Бас бармақ қысқан бетте мынау қол өзі итеріп қалады. Итеріп қалады. Итерген кезде жаққа жинап келесіз де, жаққа келгеннен кейін былай жіберіп қаласыз. Жаққа келемін. Жаққа жинап. Соңына шейін тартып. Соңына шейін. О! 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 Деген жоқ. Көтерсек болады, иә? Көтерсеңіз болады. Артқан айтын кез келген адам тез үйреніп алады. О! О! Тағы тиген жоқ. Кетіп қалды, иә? Енді сәл кішкене түсірсем, ортасын тапсам болады, иә? Иә. Құралайды көзге атқан мерген болайын деп тұр ғой. О, нысанаға тиді. Жаймен, жаймен. Өстіп бітіп.